украин қызы актерлық жолды қалай таңдады? Менің арманым орындалды деп есептеймін, білем. Украин халқының ұлттық киімі қандай? Түрлі түсті ленталар тігілген. Осы үш лентаның да мағынасы бар. Дана мен Азаматтың махаббат хикаясы неден басталды? Дананы көріп, мен украинкамын деген кезде мен таң қалдым. Қай украинка? Қазақтың өзіміздің қара көз қазақтың қызы қызынан аумайды ғой деп. Қазақстан халқының саны 19 миллионға жетті. Оның 70% қазақтар болса, қалған 30% өзге ұлт өкілдері. Дін, тіл, наным-сенім әртүрлі болса да, ел азаматтары Қазақстанның жан-жақты дамуына сүбелі үлес қосып келеді. Мәдениет, спорт, әдебиет саласында ерен еңбек етіп келе жатқан өзге ұлт өкілдері де аз емес. Сондай талантты жандардың бірі актриса Дана Верещак. Мен Верещак Дана Александровна, украин ұлтының өкілімін. Әкемнің атанасы, менің атажем, олар Целина кезінде 50-ші жылдары Баянауылға көшіп келген. Сол кезден бастап, сол жақта тұрды. Өздері Баянауылда негізі ұлттың барлығы қазақтар болған. Қазақ мектебіне барды, сол жақта білім алды. Өнерге жақын адам болды. Әкемнің қанында бар екен білемді, сол бізге берілді деп ойлаймын. Өйткені ағаларымда туған екі ағам бар, және жаңағы Жанна сестрам бар. Бәріміз өнерге жақынбыз. Дананың әкесі украин ұлтының өкілі, ал анасы қазақ. Әкенің бойындағы талант Данаға да берілген. Содан болар ол бала күнінде актриса болуды армандаған. Кішкентай кезімнен негізі пародия жасайтын. Дастархан басына отырған кезде отбасымен бірге алдына тұра алатында бәрі тамақ ішіп отырады, мен ішпеймін. Ішкім келмейді тамақ, шай ішсең ішкім келмейді, өйткені мен көрсетуім керек та, мен өзімді пародия жасап, соған бәрі күліп, қолдап, шапалақтап отыратын. Сол кішкентай кезімнен іште тұрған арманым болды, актриса болғым келді қатты. Бал арманын шындыққа айналдыруды көздеп жүргенде Дананың мектебіне Шабыт ұлттық өнер академиясының өкілдері келіп, аталмыш білім ордасына қабылдау жүріп жатқанын айтты. Дәл осы сәтте Дана арманға бір қадам жақындады. Шабыт академиясына оқуға түсу үшін емтихан тапсыруға келген қыздың бойындағы талантты ұстаздар бірден аңғарған. Мені өзімнің мастерім Әлімбек Оразбеков деген мені бірден ұнап қалды. Мен кірдім. Айтты, орысың ба деп сұрады. Айттым, жоқ, украинкамын дедім. Қазақша қайдан білесің деп сұрап тұрды. Мен айттым, білем, сөйтіп түсіндірдім барлығын. Енді поэзия айтып бер, бірдеңе айтып бер деген сияқты. Бастадым, сол кезде былай отырмаған қарап, сізмен шақырып алды. Мен саған сенемін деп. Әрине, Баянауылдан келген қаршадай қыз үшін елордада білім алу оңай болған жоқ. Оның үстіне украин ұлтының өкіліне таза қазақ тілінде оқу қиындық тудырған рас. Бірақ Дана қиындықтан қаймықпай, алға қарай нық қадам басты. Айналада қазақтар бәрі қазақша еркін сөйлейді. Мен басында өте қатты қиналдым да, кейбір сөздерді түсінбей іштіп, былай тыңдап, біреуден сұрап, не сөз, не мағына білдіреді деп өзім талпындым. Содан кейін іштей білдім да, жоқ, мен істеуім керек, мен жасауым керекпін, мен жаттауым керекпін. Акцент шығатын, поэзия болсын, отрывоктарда ойнаған кезде маған ұрсатын, акцент деп ұрсатын. Мен бірақ түні бойы дайындалып, соған акцентім кетсінші, үнімді қазақ қиғылайын деп сөйтіп жасап жүрдім. Әлі алда, мен айта алмайым қазір нақты, мықты білем деп айта алмайым. Бірақ ол да бір мотивация ғой. Келешекте, болашақта мен одан да мықты болам деп
үміттенем. Шабыт өнер академиясын тәмамдаған Дана бүгінде Елордадағы жас көрермен театрының актрисасы. Ол Абай Тоғжан қойылымында Керімбаланың, Шәмшіде Изольданың, Күлбеке ертегісінде Өгей ананың ролін шебер сомдайды. Жақындаған ашылған театр ұжымы үшін актерлердің ұлты емес, таланты мен талабы маңызды. Театрда әзілдеп айтады да, хахлушка деп айтады маған. Сөйтіп қана еркелетіп, сөйтіп, мысалы, Асылхан Төлепов, Асылхан ағаймыз, бізбен бірге жұмыс істейді, осы кезде, о, хахлушка деп айтады да. И сосымен маған, андай, жылы сезінем да өзімді андай, күшті сезінем өзімді андай, мен бөлет деп сезінбейм қазір, хахлушка біздікі деген сияқты деп та, сосымен ризамын. Кез келген рольді алып шығу үшін талант пен талаптан бөлек табандылық пен мінез қажет. Дана өзін мінезді актрисалардың қатарына жатқызады. Сондай-ақ ол бір образдың актрисасы емес, жан жақты болуды мақсат тұтады. Менің барлық рольдарым ұқса кетпесе екен деп қорқам. Өйткені ол штамп боп аталады. Штамп ол дұрыс емес. Актерларға ол штамп деген дұрыс емес. Сондықтан мен әр рольді әртүрлі жасауға тырсам. Өзіме қатты ұнайтын роль Өгей шеше, Золушка. Өйткені ол жақта мен еркінмін. Өзімді еркін сезінем. Менің арманым орындалды деп есептеймін, білем. Және де адамдарға айтқым келетіні, мақсат қойылса, оған міндет түрде жетіңіздер деген келеді. Повторяла сотни раз я, но не хочешь ты понять, что супруг жене обязан подчиняться и молчать. После вовсе не обязан подчиняться и молчать. Адам мамандық пен жар таңдауда қателеспеуі керек деген сөз бар. Жаттанды болса да, бұл сөздің мәні мен мағынасы тереңде жатыр. Дана екеуінде дұрыс таңдаған сияқты, ол қазақ отбасына келін боп түсті. Дананың жұбайы білім ордасында бірге оқыған курстасы, бүгінде әріптесі, актер Азамат Болатов. Студент кезінде көңіл жарастырған жастар жақында шаңырақ көтерді. Мен Дананы Украинде ойлаған жоқпын. Украинка деп ойлаған жоқпын. Өйткені осы екінші курста украин қыз оқиды деген кезде менің көзіме мүлде басқа қыз елестеді. Шашы ашық түсті, көзі көкшілдеу, сарлау. Ал Дананы көріп мен украинкамын деген кезде мен таңғалдым. Қалай украинка? Қазақтың өзіміздің қара көз, қазақтың қызынан аумайды ғой деп. Дананы көрген сәтте ең алдымен көзіне ғашық болып, көзіне батып кеттім деп айтады ғой. Сосын ары қарай қасиеттері, адамгершілігі мол, өте ақкөңіл жан, қолында барын ешкімнен аямай көмектесуге құлшынып тұратын жан. Және де қайтсам болды, қазір көп адамдар ренжітуден қорқпайды ғой. Ал Данын керісінше адамдарды ренжітуден қорқатшы. Реншіп қалса, ол маған реншіп қалды, кәнді уайымдап жүреді сол адам үшінші. Мен сондай қасиеттеріне өте қатты риза болам. Таныстығымыз болған кезде, сол жақта, сол кезде анасына айтқан еді, менің қызым украин деп. Мен бірақ қорқтым, мені олар қабылдай ма, қабылдамай ма деген сияқты. Іштей қорқыныш болды, оны Азаматқа да айтқанмын. Азамат айтты, жоқ, қорқпа, бәрі жақсы, сен ұнатты, суреттерден көрді. Сол келін боп түскеннен кейін, негізі барлығы мен білген. Ешқандай сен басқа ұлтсың, бұлай қарап, басқаша қарап деген ондай болмаған. Өз ата-енеме ризамын. Үміттерін ақтайтын келін болам деп ойлаймын.
Дананы негізі Азамат екеуі кездесіп бастаған кезден бастап білемін. Екеуі сол кездесіп бастаған кезде Азамат маған суретін жіберген болатын. Міне сенің болашақ жеңген, украинка деп. Маған сол кезде бірден көзіме өте жағымды болып көрінді. Және одан кейін кездесіп, жақынырақ танысқаннан кейін өзімнің алғашқы ойым қайтсе болмағандығына көзім жетті. Екі жастың бір бағытқа қарап бір мамандық иесі болғаны отбасын берік ете түсетіні жасырын емес. Азамат жарының мінезі талантына тәнті. Сонымен қатар өзге ұлт өкілі болса да, қазақ тілін жетік меңгеріп, салт-дәстүрін жақсы білгені үшін Дананы мақтан тұтады. Өз басым ер Азамат мамандық таңдаудан және жар таңдаудан қателеспеу керек. Мен екеуінен де қателеспедім деп ойлаймын. Анасы қазақ болғандықтан қазақша тәрбие алып, сүйтіп өскен қыз. Және де бір мен мақтанатыным, менің жұбайым қазақ тілін өте жетік меңгерген. Қазақтың ұлттық тағамдарын өте дәмді ғып дайындайды. Және де өзімен бірге қазақ театрында жұмыс жасайды. Мен осыны мақтануға тұрарлық жайт деп ойлаймын. Бүгін бізде украиналық тағам акрошка деп аталады. Акрошканың ішіне осындай тағамдар кіреді. Ол шұжық, картоп, көкпияз, лимон, жұмыртқа, тұз, бұрыш, айран, минералдық су, шалғам және аскөк. Менің қасымда менің туған әпкем Жанна. Біз бүгін осы тағамды бірге дайындаймыз. Ал еще бастай. Я не дем бастаймыз. Сен анда шыжық тал, мен картоп тал. На шыжық пен картопты қалай тұраймыз? Төрт бұрыш болып тұраймыз. Акрошка деген ол украиналық тағам. Тек қана Украинада ғана жасамайды. Оны славяндар жасайды. Орыстар, белорустар, поляктар деген сияқты. Біздің кішкентай кезімізде әкеміз жиі жасайтын. Және бізге үйрететін. Келесі? Мен жұмыртқаны тұрайын, сен шалғамды тұрайын. Негізі біздің отбасымыз тек қана акрошка емес, басқа да тағамдар бар украиналық. Мысалы борщ, блины жасаймыз, және де басқа ұлттың тағамдарын жасаймыз. Келесі кезекте шөп шаландар да аламыз. Жанна, қысын. Турап болғаннан кейін салуға болмайды, я сен айттың жаңа? Я, ең басы нені айран мен суды құйып аламыз. Соған қарап саламыз. Ал енді біз барлығын турап тастадық. Енді айран мен суды қосамыз. Оныңды тағамдардың көлеміне қарап қосу керек. Және дәмінді татып көреміз. Жеткілікті болса қоямыз. Жетпесе оныңды тағы қосамыз. Ал енді айраннан бастайық, сен суды аша бер. Енді біз бәрін араластырдық. Енді келесі кезекте тұз бен қара бұрыш. Ал сен дана лимонды турай бер. Ал енді осы лимонды үстіне былай сығамыз. Ендігі кезекте біз көкпияз бен аскөкті қосамыз. Yeah, кейбір адамдар оларды мұжып жатады,
қолмен істіп мұжғылап, түйтіп салады екен. Біз олай істемейміз, біз тек қана үстінен қоса саламыз. Ал ендеше біздің акрошка тағамымыз дайын, енді дәмін татып көрейік. Бүгін Алматы қаласындамыз, осы менің туған әпкеме қонаққа келдік. Оның қасында отырған менің жездем Жаслан, және менің племянницам Ария есімі, және қасында жұбайым Азамат. Азаматтың қасында Аружан, оның туған қарындасы. Жыл сайын жиналамыз деп айта алмайым, өйткені біз Астанада тұрамыз өзіміз. Сондықтан келген кезде міндетті түрде осындай дастарханның басында жиналып, әңгіме айтамыз, неше түрлі тағамдар пісіріп отырамыз. Украин халқының ұлттық киімі әр өңірде ерекшелігіне байланысты тігілген. Киімнің матасы мен ою өрнегінде Украин ұлтының этнографиялық ерекшеліктерін аңғаруға болады. Көбіне киімдер кенептен тоқылған, ал басқа әр түрлі гүлдерден тоқылатын гүлдесте таққан. Менің үстімде Украин халқының ұлттық киімі, және де басында осындай венок. 19-шы ғасырдың ортасында осы венокты өре бастады. Содан кейін ол тек қана украиндық веногы емес, және де басқа славяндардың веногы болып саналады. Мысалы, орыс халқының, белорус және поляктың қыздары да осы венокты киеді. Осы венок қазіргі таңда сәнге айналып жатыр. Гүлдестенің 70-тен астам түрі бар. Қыз бала гүлдестені өзі тоқуы керек. Гүлдестедегі әр гүлдің айтар мағынасы бар. Мәселен, қызыл көгінәр гүлі тіл көзден сақтайды деп сенсе, ақ түймедақ адалдық, пәктіктің, қабыршөп сұлулықтың, салау бас гүлі денсаулықтың, раушан махаббаттың, лала гүл тазалықтың белгісі саналған. Түрлі түсті ленталар тігілген. Осы үш лентаның да мағынасы бар. Мысалы, қызыл ол махаббат белгісі, жасыл денсаулық белгісі, және күлгін түс, осы түс даналықты білдіреді, білімді білдіреді. Біз дана кеміз өмірде жұп болғанмен ешқашанда театрда, спектакльдерде ғашықтардың рөлін сомдап көрген емеспіз. Бірақ енді Алла бұйырса, болашақта сомдаймыз деген үміттемін. Енді актер болғаннан кейін сіздерге онда бір спектакльден, Абай Тоғжан спектаклінен үзінді, кішкене ғана үзінді орындап берейік. Қабыл алыңыздар. Айтам сәлем қалам қас, саған қорбан мал мен бас. Сағынғаннан сені ойлап, келер көзге ыстық жас. Сағынғаннан сені Барша қазақстандықтарды тәуелсіздіктің 30 жылымен шын жүректен құттықтаймыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Аман, сау болыңыздар.